Кешарық эфирде басты тақырып, және оның жүргізушісі мен Айжан Ильясқызы. Жасырын жолмен сыртқа шығарылған офшорға құйылған қаржы, оны тексеру және ұрланған активтерді анықтау. Бүгін біз еліміз осы мәселені реттеу үшін 50-ге жуық мемлекетпен екі жақты келісімге келіп отыр. Бүгін біз осы тақырып төңірегінде Қазақстан Республикасы бас прокуратурасының ресми өкілі Нұрділда Серікұлы Оразбен сұхбаттаспақпыз. Қош келдіңіз. Бүгін ғана мынандай ақпарат шығып жатыр, сонымен 10 жылда 100 миллиард теңге ұрланған деген ақпарат шықты. Бұл қаншалықты рас? Ең алдымен біз мынау осы тақырыпты әңгіме бастамас бұрын, біраз жалпы бізге қажет активтер, біздің ақшамыздың тоналып сыртқа шығарылып жатқаны, жалпы бұл жобаның қандай маңызылық төңірегінде айтқанымыз дұрыс болар. Енді өздеріңіз білесіздер, осы соңғы 10-15 жылдың ішінде біз талай азаматтардың зар қақсатып, елімізді талай азаматтардың санын соқтырып, шетке ақша шығарып кеткен фактілерді интернеттен де оқып көріп жүрміз. Әлі күнге дейін ондай фактілердің бір қатары басты жаңалықтардың қатарында күнделікті айтылып та жүр. Ауыз күйген үрлеп шет дейді ғой, қазақта мақал бар. Сондықтан бір осы жобаны қазір бас прокуратураның бастамасымен және де бірнеше халықаралық сарапшылар, үлкен беделді халықаралық сараптама ұйымдары, онымен қоса мінекей ақш мемлекеттік хатшылығынан адамдар келді, ақш елшілігінен адамдар келді, осылармен бірге үлкен бір жобаны бастайық деп отырмыз. Бұл жоба енді басталып жатқан жоба. Бұның нақты үш бағыты бар. Ең бірінші, біз осы бағыттағы адамдарды оқыту, яғни қаржылық қылмыстармен қалай айналысу керек, оларды қалай тергеу керек. Сосын, екінші бағыт зерттеу, қай жерде мысалы, мәселен, осындай қаржылық активтер, мәселен, тіркелген, заңсыз тіркелген, үшінші және сон нақты қайтару жолындағы нақты шаралар, үшінші бағытымыз. Ал енді жаңа сіздің қойып отырған нақты сұрағыңыз, әрине мен оған тек қана ұрланған қаржылар, активтер миллиардтаған деп айталам, бірақ оның нақты сомасын біз қазір жобамыз жаңадан басталып отырғаннан кейін, біз оны зерттеуіміз керек, және бұл бойынша міндетті түрде, ресми түрде айтылатын болады. Бірақ жалпы барлық ақпарат құралдарында осы сома шығып кетті ғой, 10 жылда 100 миллиард деген, ол тым болмаса шамамен осыған жуықтай ма? Оның біз нақты қазір расын айтқан кезде сомасын болмаса, міне мынау нақты сома осындай деп айта алмаймын. Себебі жоба, өзіңіз көріп отырсыз ғой, бұл жоба қылмыстық жаңағы қаржылық операцияларды, яғни қаржылық махинацияларды тергеуге, соған біздің қызметкерлерді үйрету. Сол бағытта үлкен семинар бүгін ашылып отыр. Оның құрамына көптеген халықаралық сарапшылар және халықаралық жаңағы сол нақты қылмыстармен айналысқан мамандар шақырылып отыр. Міне солардың көмегімен қазір біз бәрін зерттейміз. Содан кейін барып біз нақты айта аламыз. Не себепті бұл жоба дәл қазір қолға алынып отыр, бұған дейін алынбай? Әрине, бұл өздеріңіз білесіздер, соңғы 10-15 жылда қазір осындай қаржылық махинациялар өте көбейіп кетті. 21-ші ғасыр бұл технологиялар заманы. Сондықтан түрлі құйтырқы әрекеттерге бой алдырды. Банк жүйесі бар, одан бөлік мынау қаржылық түрлі құйтырқы әрекеттер, алдау, сол арқылы активтерді сыртқа шығару міне көбейіп кетіп отыр. Соның арқасында осындай үлкен жобаны бастау қазіргі күні өзекті де өте маңызды деп есептейміз. Сондықтан қолға алынып отырғаны сондықтан. 50-ге жуық елмен келісімге келіп жатырмыз екен. Оның қандай маңыздылығы, қандай рөл болмақ? Өздеріңіз білесіздер, кез келген шетелдегі қаржыны қайтару үшін міндеттерде арада өзара келісімдер болу керек. Онсыз ол мүмкін емес. Және де бір айта кететін жайт, мынау біздің Еуропа болсын, Азия болсын, өздерінің үлкен мәліметтер базасы жинақталған үлкен ақпараттық кешендері бар. Ол жерлерге халықаралық
жанага өзара келісіммен мүше мемлекеттер бар. Соларға қосылу бізге өте маңызды. Себеп сол ақпараттар базасына егер біз қосылатын болсақ, ертең күні сол келісімдерге сәйкес бізге қандай да бір қашып кеткен адамдарды ұстау, болмаса активтерді жанағы соған ізіне түсіп, соны қайтару шараларын іске асыруға мүмкіндік көбейеді. Мәселен, Еуропада Карин деген үлкен жүйе бар, ақпараттар базасы. Азияда Арин Ап деген, мәселен, осы кешенді, осындай үлкен жаңағы мәліметтер базасы бар. Осы базаларға қазір күні біз міндетті түрде қосылуға әрекет жасап жатырмыз. Ал енді жаңа сіздің айтып отырған 50-ден астам ел, олармен қазір үгін келісімдер бізде жасалып қойды. Яғни кез келген қылмыскер ұсталатын болса, болмаса қандай да бір активтерді біз анықтаған болсақ, олармен дереу арада байланысқа шығып, сол яғни қылмыскерлерді, болмаса активтерді қайтаруға мүмкіндігіміз бар. Яғни әр жаңағы осы келісім бойынша біздің алгоритм нақты қандай уақытта қандай шаралар қолданатын екі арадағы мемлекеттің өзара келісімдерінде көрсетілген. Ал енді бұдан да бөлек біз бұнымен тоқтап қалмаймыз. Болашақта Еуропаның бірнеше деген мемлекеттер бар. Оның қалды жақын арада мысалы, соңғы жыл айтатын болсақ, осы жылдың өзінде елбасымыз 5 мемлекетке барды шетелдегі. Сол 5 мемлекеттен нақты осындай шаралар, яғни қол қойылды. Бұны енді бұл процесті әрі қарай жалғастыра береміз. Ал офшорлар тексеріліп жатыр ма қазіргі кезде? Әрине, қазіргі күні барлық жаңағы осы бүгінгі семинарда өздеріңіз жаңалықтардан да естіген боларсыздар. ақшының мемлекеттік хатшысының көмекшісі келді, ақшының елшісі келді, одан бөлек ООН-нан мамандар шақырттық, халықаралық сарапшылар, біздің өзіміздің құзырлы органдар. Осы жаңағы семинардың маңыздылығын да түсініп отырған боларсыздар. Сондықтан бұлар кез келген офшор болсын, болмаса басқа да яғни қаржылық қылмыстық әрекеттерге сай келетін кез келген қылмыс осы жоба барысында тексерілетін болады. Жаңағы өзім айтқандай, бізде осы жақын күндері үлкен коллегия өтеді осы тақырыпқа байланысты. Сол кезде бас прокурор өзінің нақты яғни осы жобаның басталып, мына семинарды ашып отырмыз ғой, бұл 5 күнге жалғасады. Осы 5 күннің ішінде бізде алғашқы, яғни осы жобамыздың нақты қандай бағытта жүретіні және оның мақсаты, соның барлығы айтылатын болады. Сол кезде бас прокурор осының бәрін айтады. Енді ұрланған активтерді қайтару бойынша қаржылық зерттеулердің нәтижесі бар ма осы күні? Жоқ, ешқандай да қазіргі күні айтып отырмын ғой, жоба бізде жаңа басталып жатыр. Сондықтан біз қандай да бір нақты мәліметтерді бере алмаймыз. Бүгін мәселен, өздеріңіз көрдіңіздер, халықаралық сарапшыларда өздерінің нақты мәселен осындай қаржылық қылмыстармен қалай күресу керек екенін айтып жатыр. Біздің басты мақсатымыз, бұның ішінде біздің өзіміздің бас прокуратура, басқа да құзырлы жаңағы құрылымдар бар. Өзіміздің мысалы Ішкі істер министрлігі, Ұлттық қауіпсіздік комитеті, сот жүйелерінен қызметкерлер бар. Оның ішінде де қазіргі дайындалған мамандар тек қана олар тәжірибе алмасып жатқан жоқ. Сонымен қатар қазіргі күні нақты қылмыстық істермен де яғни тәжірибені алмасып қана қоймай қылмыстармен де айналысып жатыр. Бірақ осы айтып отырмын ғой, бір алдымызда өтетін коллегияда міндетті түрде біз қандай да бір алғашқы нәтижелерін беретін боламыз. Жаңағы өзі басталған істің енді ең бастысы қайырлы болсын дейік, кез келген істің бастамасы ол дұрыс қой, бірақ мынау бастама болғаннан кейін нақты ақпараттарды бере алмай отырғанымызға біз кешірім сұраймыз әрине. Түсінікті. Өкінішке орай бізге берілген уақыт осымен аяқталып қалды. Сондықтан көрермендерімізбен және сізбен қоштасуға тура келіп тұр. Құрметті көрермендер, біз естеріңізге тағы да сала кетейік. Біздің студияда қонақта болған Қазақстан Республикасы бас прокуратурасының ресми өкілі Нұрділдә Серікұлы Ораз болатын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.